Астанада коммуналдық қызметтер дауылдың салдарын жою үшін күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Желдің қатты болған соншалық біраз ғимаратқа зақым келді. Әлеуметтік желілерде түрлі видео мен суреттер жарияланып жатыр. Мәселен, кеше сағат 21:30-да дауылдан номері 79-шы мектеп-лицей қасбетінің бір бөлігі опырылып жерге түскен. Қалалық әкімдік өкілдерінің хабарлауынша қалпына келтіру жұмыстары ауа райы тұрақталғаннан кейін басталады. Егер көшеде кетіп бара жатқанда қатты жел тұрса, жерасты өткелдерін немесе ғимараттарды кіреберістерін паналаңыз. Құтқарушылар осындай кеңес береді.